6 жастағы Самат Даун синдромымен туған. Туыстарының айтуынша бастапқыда дәрігерлер баланың денсаулығы қалыпты деп болжаған, алайда ол ауру болып дүниеге келді. Менің келінім скринингтен өткенде барлығы жақсы деп шыққан. УЗИ-да да учетта тұрған баламыз толды. Ол бала толғанда сразу роддомда бізге солнечный күн бала деп айтты. И сөйтіп күн бала деген диагноз, синдром Даун деген диагноз қойып, бізді шығарды. Келінім тоже 6 айға дейін сенген жоқпыз, инвалидіз оформлять еткен жоқпыз. Әдетте жүкті әйелдер мемлекет бекіткен стандарттар бойынша арнайы тексерістен өтеді. Оған кеңес беру, диагностика және скрининг кіреді. Дегенмен маманың айтуынша кейіпкеріміздікіндей жағдайлар жиі кездеседі. Скринингтен өткен жүкті әйелдің 97% сау болады, ал оның тек 3% теріс нәтиже көрсетеді. Меніңше, мұндай жайттар дәрігердің салғырттығынан болады. Қазір елімізде перинаталдық ДНК тесті бар. Ол жүкті әйелдің қан тамырынан алынады. Алайда анализдерді талдау Қазақстанда емес, АқШта жасалады. Оның құны 200 мыңның шамасында. Бұл анализдің бағасы қымбаттау болғанымен 96% нақты нәтиже көрсетеді дейді генетиктер. Пренатест ол тек қана жағы группа риска дейді. Пренатесті бәрі бүкіл жүкті әйелдер тапсырмайды, тек қана жағы группа риска дейді. Жасы 35-тен асқан әйелдер, ұрықтың аномалиямен туған жүктіліктер болса әйелде, содан кейін тағы да тұқым қуалайтын өзінде аурулар болса, сонда тағы да түсік болған әйелдерге өткізеді. Қазір перинаталдық ультрадыбыстық диагностика бойынша жетекші мамандар тобы құрылған. Сондай-ақ ұрықтың даму аномалияларын ерте диагностикалау жұмысын тек сертификаттан өткен мамандар жасайлады. Біз келесі жылдан бастап перинаталдық ДНК тестін мәмске енгізуді жоспарлап отырмыз. Алайда аналардың бәрі емес, тек хромосомалық патологиясы бар жүкті әйелдер ғана тест тапсыра алады. Ал жоба шамамен 3 жылда толық жүзеге асырылады. Барлығы қаржыға тіреліп тұр. Жаңадан енгізейін деп жатқан тест халықаралық стандарттар бойынша тексерістен өту қажет. Әзірге аталмыш жобаның жол картасы әзірленген. Министрлік алдағы уақытта перинаталдық ДНК тест әдісін клиникалық практика енгізуді жоспарлап отыр.